Достар, мен есімім Аружан болады. Сіздер менің каналымсыздар. Каналымдасыздар. Бүгін челлендж тағы да болады, ол челленджтің аты. Мен қолымда не бар? Чуть-чуть айтып қоя жазадың. Оның. Давай, болшы. На. Магнит. Аты ше деймін. Магнит па? Иә. Қайдан білдің? Уху, бір менде біреу. Біреу. Кетші бар, нечестно ойнап отырсың. Ойбай. Давай. Тоқта. Менің келесі беретін зат. Міне. Ол мынандай. Міне. Мә. Ойыншық ана ручкаға тығады. Кетші бар. Нечестно. Ручкаға тығады. Біз айттық қойшы. Толик айтты ғой, мәсқан мынау не деді ғой? Иә. Есіңде ма? Иә. Түсі қандай деймін? Екі. Фиолетовый. Блин, даже түсін біледі. Сен мына жерге қатты жақындатпа, түсіндің ба? Қай жерге? Мына жерлерге. А, ой, ол көрінбейді да. Көрінеді дедің ғой. Екі. Так, менің екінші беретін затым ол өте түсініксіз. На. Ай. Бұл фея бір қандай. Дұрыс па? Жоқ. Білмеймін енді, маған айтсайшы окончательно. Фея анау Винкстағы ма? Осылай тұр. Осылай тұр. Соңғы жауабым ба? Может быть, ол бір бөлігі шығар. Сол қанаты, мынау аяғы. Соңғы жауабың ғой, иә? Берші тағы да. Болсайшы. Жүрсей. Давай тез. Қанат. Точно? Все, окончательный жауабың. Сен қателестің. Бұл не? Ол сақина, мен оны борап тастағанмын. Андай простой сақина. Бұл простой сақина, мен оның жан жағын борап тастағанмын. Неге орап тастайды? Мен қайдан білейін оны? Ладно. Ну там. 3-0. Сонда 2-1. Жоқ, өзіңнің балдарыңды санай бер. Сен 2-1. 2-1. Сен де қазір ойнайсың ғой бәрібір. 2-1 қойшы. Жоқ, тапқандарыңды ғана есептесейші. Қазір 2-1. Тапқан заттарыңды. Сен не таптың? Екеуін ғана. 2-1. Енді сен де бір ұпай ғой. Ай. Міне. Так, ма. Берсей. Тырнақ па? Дұрыс. 3-1. Иә. Ендігі беретін затым. Не? Сырған арқасынан тақ қоятын. Дұрыс. Нечестно. 4-1. Все, мен отырамын. На. А, тоқта. Мен беретін затым. 7 зат біздерде, иә? А, жоқ, сенде 9, менде біреу. Он. Он. Кілт. Кілттің. Мына жері сынған, иә? Мына жері. Білмеймін, маған нақты жауабымды айт. Кілт. Дұрыс. Полукілт қой. Мынау беретін затым. 5-1 ма? Сонда бесеу. На. Менде нешеу айтсай? Сенде бесеу. 1, 2, тоқта, 1, 2, 3, 4, 5. Дұрыс. Менде 5, сенде 1. Мен сен білетін заттарды алып келдім. Сырғаны приколист. Сен қателестің. Ол не? Ол циркульдің анадай жері. Қай жері? Циркульдің бұрайтын жері. Ай! Күлім, қайдан білейін мен? Әкел қолымды. 5-1. Ой, 2. 2. Ойыншық. Қандай? Мына жері домалақ. Домалақ. И бір жерде тұр. Осы сәтте менің камерам өшіп қалды, бірақ мен бұл затты тапқан едім. Көрінбейді. Көрінбейді десем, мынау болды, точно көрінді. Мен көзімді жұмып тұрамын кішкене. Так. Ай, болды, так. Болды. Давай. Енді мен бастаймын. Көрейік кім күшті екенін. Все отырсың. Зайчик. Давай. Мен дайынмын. Прям. Давай. Шыдам жетпей. Мен точно таппаймын. Мынау кім? Кім? Мынау не? А, все, ракушка. Да? Правильно. Вау! Очко. Келесі. Сен көріп отырсың. Көріп жатқан жоқпын. Мынау неше сан? А? 15. Ама. Ой, қарама. Қарап жатқан жоқпын. А, мен көрсетіп жатырмын ғой. Мынау матадан жасалған мәшеттері бар. Күн жоқ. Сен бірдеңең осы білемін. Нем? Ту, бұндай көп қой, кез келген нәрсеге пайдаланады. Мысалға? Очки сүртуге болады. Точно ма? Бұл не? Айтсы, бір сөзбен ол не? Сүрткіш. Сүрткіш пе? Жоқ. Ту, бір андай қолдан істелінген ба? Бәр нәрсе қолдан істелінеді ғой, білем. Иә. Мына жағында сурет бар, иә? Білмеймін. Мынау бірдеңеге пайдаланады осыны. Мынау материал. Болшы, гүлім. Мен айтып тұрмын ғой. Қандай не, нақты не бұл? Зат есім не? Аты қандай? Мата. Қандай мата? Түрк. Давай, берші. Сдаешься? Ойланайыншы. Несі жоқ. Тастайсың. Ей, жыртасың. Лицейский не? 9-шы лицей деген немене ғой анау? Мына жерде тағатын ше, тігетін. Сен көрдің. Көрген жоқпын. Мен ананы жыртқанда сездім уже. Бұл не сонда? Анау не ғой андай, мына жерге тағатын ше, бәрін заказ еттіңдер ғой 700 теңгеге. 9-шы мектеп лицей деген кітап бар. Я угадала. Да, дұрыс, бұл эмблема, бірақ Да, бірақ 9-шы школанікі емес, потому что оның мынандай шеті жоқ оның біздің школамыздікі. Сондықтан саған 0,05 беремін. Ты чё, то мен саған бердім ғой, ананың бәрін айтып кеткен. Мен таптым ғой, ладно, ладно, ладно. Не буду спорить. Я угадала почти. Келесі. Если хочешь, проверь, мне ничего не видно. Болды ма? Болды, берем. Қалай ұстап отырсың? Мынау не? Қарама? Қараған жоқпын, ты чё? Хочешь, осылай ұстап тұрамын? Тесіктер бар екен. Жыртам. Жыртпа. А, зашкиндікі. Не ма? Андай блузкаға байлайтын ба? Точно ма, сол ма? Мынандай белге байлайтын ба? Точно ма, сол ма? Сен жауабың нақты. Білмеймін. Қазір мен бір ойланамын. Андай ғой, мынандай халаттікі сияқты байлап қоятын ше? Точно ма? Любой жерге, иә. Дұрыс емес. Бұл жаңағыдай, Көрейінші. Көр. Мынандай өлшейтін да, семізі арықты сондай өлшейтін нәрсе. Сен бұны тапқан жоқсың. Келесі. 2-1. Uh-oh. Так. Так. Статуэтка? Қандай? А, дұрыс, қазір айтамын. Біреу, иә, мына жерде. Біреу бейнеленген. Иә? Может быть? Не бар ма? Помада? Помада ма? Жоқ, тоқта. Можно понюхать? Нет. Это статуэтка, да? Білмеймін. Андай бір нәрсе қойып қоятын. Сенің нақты шауын статуэтка. Иә. Дұрыс па? Дұрыс емес. Ол не? Бұл шахматта ойнайтын нәрсе дейді. Блин, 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 блин. Так, ну что поделать? Ладно. Осылай жеңілетін түрім бар ғой. Так, Келесі нәрсе. Давай. О, мынау не? Да? Так, сындырам. Не, сына ма бұл? Жоқ. Эй! Ладно, ладно, ешнәрсе. Ашпайтын жерін ашпай. Печать па? Қандай печать? Мынандай былай. Сол ма? Точно ма? Былай. Точно айтамын. Точно, сондай бірдеңе. Печать па? Иә, сондай бірдеңе. Бұл дұрыс емес. Не бұл? Бұл тесік қылатын бүйтеді. Мысалға, любой парақты аламыз да. Потом бүйтіп теседі. Мысалға, не ғой, иә? Иә. Ашпайтын жерін ашпай. Мусордың барын төктім. Слайд. Флай, флай. Не осындай затты таппады, Гүлім. Ондай зат қайдан білейін бар екен. Все, давай. Көрініп тұр ма бәрі нәрсе саған? Немене? Табиғат. Материал көрініп тұрады па? Болды. Жоқ, көрінбейді. Молодец. Келесі зат. Жоқ, егер астына көзімді қатты, қатты, қатты жіберсе көрінеді. Мына жері ма? Көрінбейді. Ой, прости. Біртүрлі. Давай. Магнит. Қандай? Ну, эй! На, магнит. Мен берген магнит па? Дұрыс. Мен оған жаңа жылға маймылдың суретімен ба, сондай бір магнит сыйлаған болатынмын. Өзім лично таңдаған. Осы кезде, өкінішке орай, менің памятім таусылып қалды, сондықтан ойымыз аяқталды. Сау бол.